Сенсіз өмір сүре алмаймын, сән салтанат құра алмаймын деп сезімдерін әнмен жеткізген жұлдызды жұп Жазира мен Жанболаттың бір-бірінен алған сұхбатты тек біздің арнадан көре аласыздар. Олар көкейдегі сұрақтың жауабын көк жәшіктің көмегі арқылы білуді жөн көрді. Ендеше таяқ жерге тасталды, әңгіме барысы басталды. Сіз енді танымалы әншісіз. Әнші болмағанда қандай мамандықты қалар едіңіз? Көптеген журналистердің алдында сұхбат беріп жүреді, енді үйден тағы бір журналист шыққан қиында болып қалды. Мен әнші болмағанда үйде сізге тамақ істеп отыратын келіншек болар едім. Мысалға, маған жолықпағанда қандай адамға жолыған едім десең, әнші болар ма едіңіз? Жанболат, мен сізге дейін сахнаға шығып жүргенімді білесіз. Бірақ мен негізінде кішкентай күнімде ойлайтын, жол жүріп гастрольдік сапарлармен кішкентай күнімде де кетіп бара жатқанда бір ауылды жерлерден өтіп бара жатам ғой. Су тасып кетіп бара жатқан келіншектерді көремін. Сол кезде мен өмірімді солай елестететін. Қазірше мектепте оқып жүргенде мен ән айта тұрайын, бірақ кейін келіншек болып бір ауылды жерде осылай су тасып жүретін шығармын деп өз өмірімді елестеткем. Оны ойлағанда дұрыс болды, негізі ойлап қол керек ондайды. Өйткені бірақ ауылда тұрдық қой. Yeah, сол өмірді көрдім, бірақ сол кейі ауылда қаламыз деп ойладым. Бірақ міне бізге Алла Тағала басқа жолды салып берді. Ауылдан құрып кеттің деп отырсың. Мен енді өзіңізге сұрақ қояйын. Жалпы ер адамдар әйелдерінің көзіне шөп сала ма? Жанболат, бұл сұраққа негізі ешкім жауап бере бермейді. Жауап берсе, егер саламын деп жауап берсе, ол өзінің отбасына деген жаңағы құрметінің төмендігі. Ал егер шеп салмайым деп айтса, ол ақталған сияқты көрінеді ер азаматтарға. Сондықтан да мен осы сұрақты саған жиі емес, бір 3-4 жылда бір рет қойып тұруы мүмкін, бірақ оған жауап бермей қойсаң болады. Қырағы көрермен байқаған болар Жазира ханым жарының сөзін орағанын. Десек те Жанболат мырза опасыздық еткеннің өз түбіңе өзің жеткенің екені жіті білетін ұқсайды. Ендеше жарасымды жұбайлар арасындағы бұқпасыз әңгіменің екінші бөліміне ауысайық. Сен алғашқы танысқан күннен кейін, бір-екі аптадан кейін бе, маған ең бірінші тіл қатқаның мынау алма саған деген сөзім. Сол алманы қалай алдың? Мен сол жайында осы күнге дейін сұрамаппын. 17 жыл уақыт өтіп кетті. Сондай үлкен алманы табу қиын болған жоқ па? Ол алма, Алматының алмасы. Алматының алмасы. Бутаков жақта кәдімгідей қып-қызыл алмалар, кәдімгі иісі бұрқырап тұратын. Ол енді үлкен болып өсіп, өсіп пісіп қалыпты. Алмайын десең, ол жерге түсіп қалады. Жерге түскесін құрт жеп кетеді оны. Сол құртқа жеткізбейін деп, сол арнайы соны үзіп алып. Сонда құрттарға ол алманы қимай? Ол алма маған қарап тұр екен. Ал неге содан кейін 17 жылдан бері сондай алманы тағы да сыйлады? Ондай алма қазір жоқ айналайын. Сонымен қоса ат жалын тартып тұрған ұлдары Қазбекті де тілге тиек етті. Қазбек ұлымыздың болашақта қандай мамандық иесі болғанын қалайсыз? Менің ойымша өзі қай саланы таңдағысы келсе, соны таңдаған дұрыс сияқты. Енді қазір футболист болғым келеді дейді, бірақ сіздің қалауыңызбен басқа мамандықты таңдайын деп тұрған сияқты. Өйткені папам футболист болмай ақ қойшы, басқа мамандық таңдашы деп айтты деп айтып жатыр. Неге сол мамандықтың иесі болуына қарсы болдыңыз? Енді бізде спорт жағы енден дамып келе жатыр. Оның ішінде футболы бізде нашарлау енді футбол жағы. Бірақ баламның идеясы жақсы, ойы Қазақстанның футболын дамытам дейді. Шетелге барып білім алсам дейді, бірақ ой жаман емес та. Кім білетін, енді футболға да қатысып жүр, басқа мамандық қалап жүріп, футболды бірге алып жүрсе жаман емес. Білмеймін, ешқандай шетелде оқытқым келмейді Қазбекті. Қандай мамандық игерсең де осы Қазақстандағы оқу орындарында білім ал деп айттым. Қорқам, шетелде қалып қойса қайтеміз, бізге келіңіздер осында тұрамыз деп. Иә, бақытты жұп осылайша біздің арна арқылы көкейде жүрген сауалдарын қойып жауап алды. KidTV көрермендері жұбайлардың отбасы ошақ қасында айтылған бүкпесіз әңгімесіне куә болды. Бұл әңгіменің жалғасын басқа жұппен алдағы хедлайнерден асыға күтіңіздер.